армысыздар, қадірлі біздің замандастар. Біз дайректке келіп түскен бір оқырманымыздың сауалына бейне жазба арқылы жауап бергелі отырмыз. Сұрақ мынадай екен. Сәлеметсіз бе? Сіздің парақшаңызбен танысқаныма 2 аптадай уақыт болды. Сіздің видеоларыңызды уақытым болуына байланысты күнде 2 жүйін тыңдап шығуға тырысамын. Сізді жолықтырғаныма қуаныштымын. Әңгімелеріңіз өте сауатты, айтарыңыз мен үшін өте қажет, қызықты, дейді оқырманымыз. Сөйте келіп мынадай сұрақ қойыпты. Менің сұрағым, бір нумерологтан ақша сәттілігі техникасын алған едім. Ол жерде мантраны 128 рет қайталайсыз деген тапсырма бар екен. Соны орындауға екі ойлы болып отырмын. Пікіріңізді өз аузыңыздан естігім келеді. Сізге рахмет, деген екен. Әрине, екі ойлы болып отырғанның өзі ол оқырманның әжептәуір дәрежеде діннен де, дүниеуи ілімдерден де сауаттылығы бар екенін байқатады. Өйткені екі ойлы болмаса, ойланбастан шынымен осы техниканы орындай қалса, ақша аспаннан құйылады екен деп жасап кеткен болар еді. Жасаудан тартынып отырғанның өзі де бұл бір сарабдал сананың белгісі. Енді жалпы нумерология деген нәрсе туралы біз бұған дейін де айтқанбыз. Бұрынғы бейне материалдарымызда бар. Онымен қоса біздердің бақ.кз сайтында жарияланған желмая деген хабардағы үлкен бір жарым екі сағаттық бағдарламамызда да бұл туралы толығымен айтылған. Қысқа ғана айтатын нәрсеміз, нумерология сандар туралы өзінше бір ілім жол екені белгілі, бірақ ол көбіне көп сәйкестікке, шарттылыққа құрылатын нәрсе. Сәйкестік болғанда, мәселен, әрбір адамның туған жылдарын жылы айы күнін қосу арқылы, мәселен, бір санды шығарады. Сөйтетте сол санға байланысты бұған дейін әлем халықтарында қалыптасқан түрлі-түрлі түсініктерді ортаға қойып, осындай саны бар адамның мынадай кәсіппен айналысқаны абзал, осындай санға ие адамның мінез құлқы шамамен мынадай болып келеді, бұндай санға ие адамдардың мынадай сандағы адамға тұрмысқа шыққан абзал, деген сияқты өте көп болжамдарға ойысады. Бұның басым бөлігі қарапайым сәйкестіктер, қарапайым шарттылықтар, қарапайым адами болжамдар. Оны тұтастай бір ғылым деп ешкім айта алмас еді. Оны өткен ғылым болу үшін ол толығымен ғылыми тұрғыдан дәлелденген, оның нәтижелері міндетті түрде ешқашан айнымай дәл келетін, толығымен нәтиже беретін, яғни химиялық, лабораториялық, физикалық немесе тағы басқа да түрлі-түрлі жолдармен, медициналық жолдармен дәлелдеуге болатын нәрселер болар еді. Тым болмаса теориялық тұрғыда бар болып, тәжірибе жүзінде де соны көрсете алатын гуманитарлық ғылымдар саласындағы әдісті қолданатындай нәрсе болу керек еді. Бірақ нумерологияда ондай әдістердің барлығын қолдану есебі мүмкін емес. Сөйте тұра, бұл өзінше бір ілім ретінде қалыптасты. Ол көп жағдайда жаңағыдай шарттылықтарға сүйенеді. Әрине, әрбір халықта өзіне тән сандарға қатысты белгі бір ұғымдар жүреді, ұстанымдар жүреді. Бұл ілімде соның барлығын жинақтап қарауға тырысады. Дегенмен айтатынымыз, басым бөлігінде бұл жай ғана шарттылық, басым бөлігінде ол сәйкестіктерден тұрады. Ал сәйкестіктен ғылым құралмайды, сәйкестік бойынша дінде үкім берілмейді, сәйкестікке қарап пәтуа да шығарылмайды. Енді өзіңіз айтып отырсыз, бұл жерде не нәрсенің бар екенін, мантраны 128 рет қайталау деген тапсырма бар екен деді. Ал мантра белгілі, бұл мүлде өзге діннің дұғасы іспетті дүние. Тіпті ол дүниелік нәрселерге арналса да, ақшаға арналған мантра болса да, байлыққа, тағы басқаға, сәттілікке, жұмысқа арналған мантра болса да, ол бәрібір өзге діннің дұғалық кітаптарынан алынатын дүниелер көп жағдайда. Немесе кейін әртүрлі діни қайраткерлерінің өздері жасаған дұғалар болып саналады. Демек, ол өзге дін өкілдерінің немесе өзге ілім өкілдерінің ұстанымдары. Ал исламдағы негізгі қағидаттарының бірі өзге дін өкілдеріне ұқсамау, олардың жасағандарын қайталамау. Әсіресе ол солардың дұғалықтарына, мінәжатына, құлшылығына қатысты болса, бұл өте үлкен қателік, күнәға жақын дүние, күнә есебі болып саналады. Сондықтан бұндай нәрседен, біріншіден, сіз мұсылман ретінде бұл нәрсені жасағаныңыз жөн болмайды. Мұсылман ретінде, екіншіден, қарапайым адам ретінде. Қисынына қарасаңыз, қандай да бір дұғаны сонша рет қайталаудан алдыңызға қап-қабымен ақша түсе алады деп ешкім айтпас еді. Исламның өзіне келейік. Исламның өзінде дұға дегенге қалай қарайды? Біз бұны да бұған дейін талай рет айтқанбыз, бірақ тағы бір рет айтып санаға салып кетуді жөн көріп отырмыз. Ол дұғаның екі түрге бөлінетіні. Дұға фиғли дұға және қаули дұға болып бөлінеді. Фиғли дұға деген іспен жасалатын дұға. Қаули дұға деген сөзбен айтылатын дұға.
Барлық уақытта ислам шариғаты бойынша адам алдымен фиғли дұған, яғни іспен жасалатын іс әрекетті жүзеге асырған абзал. Аспаннан ақша түсіп деп дұға тілеп қана отырмай, ақша табудың адал жолдарын қарастыру керек. Әрекет жасау керек, жұмыс істеу керек. Мейлі сауда бола ма, мейлі жұмыс көзі бола ма, айлыққа жасалған жұмыс па, тағы басқа ма, нақты жұмыс, адал кәсіп көзін сіздің қарастыруыңыз керек. Сонымен айналысуыңыз керек. Ақшаға жолды әрекет арқылы ашуыңыз керек. Содан кейін барып, қосымша ретінде тиісті дұғаларды оқып, Алладан сұрап, бақ береке дұғаларын оқып, исламдағы мәселен, сол арқылы Алладан қосымша тілек тілеп жүруіңізге болады. Бұнымен қоса әрине өзіңіз Алланың бұйрықтарын орындап, 5 уақыт намазыңызды оқып дегенде қолдан келген ғибадат құлшылығыңызды жасай жүрсеңіз, нұр үстіне нұр. Сондықтан ислам алдымен әрекет жаса дейді. Әрекет жасағаннан кейін барып, оған қосымша жаңағы айтқандай дұғамен сол әрекетіңді бекіте түс деп айтады. Сондықтан бұл тұрғыдан алғанда да осы іс-әрекет, ақша сәттілігі үшін алынған техника деген нәрселер әрине мұсылмандық қисынға да, пенделік қисынға да келмейді. Қарапайым адам баласы да қараптан қарап аспаннан ақша түспейтінін, ол үшін алдымен әрекет керек екенін, әрекет болса ғана оған берекет болатынын білуге тиіс. Сондықтан сіздің екі ойлы болып отырғаныңыз өте дұрыс. Сол екі ойлығыңыздың бұдан кейінгі жемісі, нәтижесі сол пайдасыз әрекеттерге бой ұрмаған абзал. Осы тұжырымға тоқтасаңыз екен, одан да нақты іс-әрекетке көшсеңіз адал ақша табу жолында, және сол өзіміздің исламдағы, өз ата дініміздегі бақ береке дұғасы деген секілді жақсы дұғаларды оқи отырсаңыз, сол нұр үстіне нұр болады. Жалпы мына жол ашу деген нәрсеге келгенде, адамның жолы, Алла ашқан жол жабық болмайды ғой. Адамның жолы қашанда ашық, байлықтың жолына да өз жолы да өзіне тән ашық дүние. Тек оған адам әрекет жасау керек. Сол үшін хадисте сенен әрекет, менен берекет деп айтылады. Қазақ сол хадисті осылай қазақы бір ұғымға көшіріп алған. Сол хадиске ұйығанымыз абзал болар еді. Аман болыңыздар!